Атырауда жасөспірім жоғалып кетті. 16 жасар Асимай Қазбекова 6 сәуір күні кешкісін құрбысына барамын деп үйінен шығып кеткен. Содан бері ұшты-күйлі жоқ. 4 күннен бері тиісті орган қызметкерлерімен бірге жүздеген ерікті күндіз-түн іздеп жатыр. Өзеннің асты, қамыс арасы, ессіз үй мен гараждар көше-көшені аралап, табандар таусылды, алайда әлі нәтиже жоқ. Қыз бала соңғы рет қаладағы көпірлердің бірінің үстінен батып бара жатқан күннің суретін түсіріп, туыс-достарына жіберген. Мосттың екі жағында камералардың жағы бұрылуы бар, мысалы бағытталуы бар. Көпір үстіне жасөспірімнің шыққаны камерада көрінеді, ал алайда екінші камера басқа бағытқа қарап тұруына байланысты көпірден түскен бейне жазбасы жоқ. Қазіргі таңда су асты іздестіру жұмыстары жүргізілуде, себебі қазіргі таңда жасөспірімнің суға секіріп кетті дегенде күмән бар. Айта кетейік, жыл басынан бері Атырау қаласында 33 жасөспірімнің жоғалу дерегі тіркелген, абырой болғанда оның 32-сі үйіне аман есен оралды.